Армыстар, құрметті көрермендер, эфирде сұхбат. Бүгінгі тақырымызды отбасын жоспарлауға арнамақпыз. Отбасын жоспарлау деген не, оның маңызы неде, осы және өзге де сұрақтарымызға бірінші қалалық емхананың акушер-гинеколог дәрігері Бибігүл Ерікқызы Көжекбаева жауап береді. Біз тікелей эфирдеміз, телефонымыз 46 52 14 нөміріне хабарласуларыңызға болады. Бибігүл Ерікқызы, студиямызға қош келдіңіз. Енді мына отбасын жоспарлау деген өте маңызды, өте бір сондай қазіргі қоғамдағы бір керек сұрақтардың бірі болып тұр. Осы отбасын қалай жоспарлаймыз, оның қандай маңызы неде, сол туралы айта кетіңізші. Отбасын жоспарлау дегеніміз әрбір ерлі-зайыптылардың саналы түрде барлық өзінің жауапкершілігін түсіне отырып, отбасында қанша бала болатын, олардың қандай жиелікпен туатын, қай уақытта туатынын жоспарлау. Яғни, отбасы, бұл ретке отбасы өзінің әлеуметтік материалдықта жағдайын ойлау керек. Бала тәрбиесі деген, баланы өсіру деген, ол үлкен қаражатты керек қой. Жауапкершілік. Жауапкершілік. Екінші жағынан өзінің денсаулығын байқау керек. Үшіншіден өзінің жасын да байқау керек. Себебі қазіргі кезде дәлелденген, егер де ана 19-35 жаста босанатын болса, бұл өте сондай қолайлы жас. Осы 19-ға дейін немесе 35-тен кейін босанатын әйелдердің жүктілігінің да, балалардың да, туатын балалардың да денсаулығында белгілі бір проблемалар болу, ақаулар болуы мүмкін. Сонымен қатар әрбір баланың арасы 2-3 жыл болу керек. Себебі әйел жүкті болды, ол 9 ай көтереді, одан кейін босанады, одан кейін 1-1 жарым, қазір айтамыз 2 жылға дейін баланы емізу керек дейміз. Осы уақытта ана өзінің бүкіл ішкі қорегін сол баламен бөліседі ғой. Ал енді келесі жүктілік осы уақытта пайда болатын болса, онда ол жүктілікке, ол іште жатқан ұрыққа ананың қоректік заттарды бере алу, алмауы екі талай. Сонымен қатар, осы жаңағы жүктілік, босану, емізу деген процестердің барлығы анаға үлкен салмақ салады. Ананың денсаулығы төмендеп, ауыр аурулармен да ауырып қалуы мүмкін. Сондықтан, әрбір отбасы, тек қана біз солай қалаймыз, біз әрбір жыл сайын туамыз деген сияқты ой болмау керек. Оны осы қазіргі ғылыми деректерге сүйену керек, акушер-гинеколог және басқа мамандармен ақылдаса отырып шешу керек бұл нәрсені. Енді Бибігүл Ерікқызы, осы мына жүктілік кезінде болсын, жай кездерде болсын, адамдарда бір дәрумендердің жетіспеушілігі байқалып жатады ғой. Оны кейбір адамдар тексермейді де. Осы дәрумендердің жетіспеушілігі неге әкеп соғады, неге зиянын келтіреді деген сияқты. Қазіргі уақытта біздің өміріміз солай болып бара жатыр. Қазір топырақ та бұрынғыдай құнарлы емес, иә. Сол топырақта өсетін өсімдіктердің құнары қанша? Оны жейтін жануарлардың етінің құрамындағы дәрумендер мен қоректік заттардың қаншалықты бар екені әрине бәріміз де білеміз. Оны айтудың керегі жоқ сияқты. Төмендеді оның барлығы. Сондықтан қазір жалпы халықтың арасында дәрумен жетіспеушілігі өте кең тараған. Мысалға, ең қажетті, мысалға, темірге тоқталсақ, біздің қоғамымыздағы әйелдердің көбінде анемия. И осындай аналар аяғы ауыр болғанда қандай да бір үлкен-үлкен асқынулар болып атады. Қан кету болуы мүмкін, ол бала туғанда анемиямен туу мүмкін. Енді қазір соңғы деректерге сүйенсек, бұл мен үшін де бұл өте бір сондай бір маған өте үлкен әсер қалдырған бір дерек болды. Темір әрбір клетканың қаншалықты энергиясы болатынына әсер етеді екен. Ал аналық жасуша
ұрықтанғаннан кейін 4 күнде тек қана өзінің ғана энергиясымен өмір сүреді. Ол тек қана өмір сүріп қана қоймайды, ол сол уақытта тез-тез-тез бөлініп атады, е? Бөлініп, ол жатырдың түтікшелері арқылы жатырға қарай жылжуы керек ол кезде. Егер де оның энергиясы аз болатын болса, сол кезде ол сол жатырдың түтікшелерінің ішінде өліп қалады екенде, жаңа әйел өзінің аяғы ауыр болғанын да білмей қалады екен. Сондықтан бедеулік проблемасы да көп, үлкен ғой бізде, біздің қоғамда. Сонда осы тек қана темірдің жетіспеушілігі кейбір әйелдердің бедеулігіне де әкеліп жатыр. Ерте болған түсік, кеш болған түсік, ерте босану осының барлығына да әсер етеді. Ал егер де фолий қышқылына келетін болсақ, фолий қышқылы жүктілікке дейін кем дегенде 3 ай, ал оптималды 6 ай бұрын бүкіл отбасылар дені сау болатын болса да әйелді ерді ішу керек. Себебі бұл болашақ балалардың туа біткен кемістіктерін алдын алуға болады. Сондықтан айта беруге болады, мысалға B12-ні айтуға болады, цинкті айтуға болады, оның D витамині, а D витамині деген ол қазір витамин емес, ол гормон деп аталынады қазір. Мысалға ол гормон ағзадағы 2500 геннің жұмыстеуіне әсер етеді екен. Енді қараңыз, 2500 ген қаншама процестерге басшылық жасайды ғой. Сонда ол егер де витаминді жетіспесе, бүкіл организмдегі процестер бұзылады деген сөз. Тағы да айта кетейін, D витамині жетіспеген жағдайда онкология көбейеді екен. Егер де D витаминін қалыпты жағдайда ұстайтын болсақ, онкологияны 75%-ға төмендетуге болады екен. Ол үлкен мүмкіндік қой. Әрине. Ал енді мына шаңырақ көтергелі жүрген, кешіріңіз, бізге көрерменіміз бар екен. Сәлеметсіз бе, сіз тікелей эфирдесіз? Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз бе. Жасөспірім 12-13 жастағы қыздарды неше жастан бастап гинекологқа апаруға болады? Рахмет сұрағыңызға. Ең бірінші аналары жасөспірім қыздардың жағдайларына қарау керек. Егер де кішкентай кезінде, егер де жыныс органдарынан бөлінділер болса, сол болған кезде апару керекті. Егер де етек кірлері 12, 13, 14, 15-те келмесе, әрине ол да апару керек. Даже бәрі қалыпты болған жағдайда да 13-14 жаста гинекологқа көрсетіп, қалай дамып келе жатқанын білген өте дұрыс. Алдынала дейсі. Алдынала, иә. Өте, мысалы, кейде әйелдер келіп атады, етек кіріңіз қашан келді дегенде, 17-де, 18-де келді деді. Мен сонда ойлаймын, бұл кісілердің аналары қайда қарап жүрді сол кезде деп. Бұл өте әрине... Кеш келген дейсі. Кеш, иә, оның репродуктивтік денсаулығына зиян нәрсе екенін білу керек барлығы. Әрине, енді ондайға көп көңіл бөле бермейді ғой, қарап тұрсаңыз көп адамдар. Солай болып шығады. Иә, мына шаңырақ көтергелі жүрген жастарға, жастар ең бірінші нені ескеру керек? Енді олар алдын ала дайындалу керек деген сияқты. Жалпы, бұл сұрақты кішкене мен басқашалай айтқым келіп тұр. Болашақ ұрпақтың денсаулығы ол қыз баланың денсаулығына байланысты. Ал қыз баланың денсаулығы ол жаңағы қыз бала нәресте боп анасының құрсағында жатқанда қандай жағдайда болғаны соған байланысты екен. Мысалға қыз баланың аналық безіндегі жасушалардың саны, аналық жасушалардың ертең ол жетіліп, жаңағы аналық жасуша боп, ол ұрықтанып, тағы да бір баланы дүниеге әкелетін жасушалар, осы жаңағы қыз бала анасының жатырында жатқанда 12 аптаға дейін осының барлығы салынады екен. Сонда қараңызшы, егер де жаңағы, белгілі бір әйел, ешқандай дайындықсыз жаңағы денсаулығы дұрыс емес аяғы ауыр болса, ол туса жаңағы қыздың уже репродуктивтік потенциалы төмен болып тұрады. Ал енді, бұл енді бір жағдай. Әрине, егерде отбасын құрардың алдында жастар
қазіргі жастардың көбі ол туралы ойланады деп ойлаймын. Қазіргі жастар біз қашан бала туамыз, қазір туамыз ба, кейін туамыз ба деген сұрақтар жиі келеді оларға, біздің жасымыз біздің кезімізге қарағанда. Әрине, оны біз жоспарладық, жоспарламадық деп жүре беруге болмайды. Жоспарланған нәрсе дайындықты болу керек. Өте жиі келеді ғой жастар. Біз жоспарладық. Сіз не істедіңіз жоспарлағанда? Ештеңе істеген жоқпыз, біз жоспарладық деді. А жоспарланған нәрсе тағы да бір рет айтқым келеді. Ол дайындықты болу керек. Денсаулықты қарату керек. Қандай да бір созылмалы аурулар бар ма, солар бар болса, оны ремиссияға кіргізу керек. Жетіспеушіліктер бар ма, жаңағы витамин, микроэлементтің жетіспеушілігі бар болса, оларды толықтыру керек. Бәрлігі жақсы болғанның күнінің өзінде кем дегенде 3 ай фолий қышқылын ішу керек. Темекі, арақ сияқты жаман әсер ететін заттардың бәрлігін тастау керек. Кем дегенде 6 ай бұрын. Семьяны жоспарлайтын, әйел адамда, қыз балада, ер адамда да. Ондайға жоламау керек дейсіз ғой. Енді мына отбасын жоспарлау деп жатырмыз. Отбасында қанша бала болу керек деген сияқты. Осының ара қашықтығын жаңа айтып жатырсыз ғой. Медицина тұрғысында қаншалықты дұрыс зерттелген бұл? Бұл өте терең зерттелген жағдай. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының ұсыныстары бойынша келесі жүктілік, мысалға бүгін ана босанса, келесі жүктілік тек 2 жылдан кейін ғана болу керек. Сонда 2 баланың арасы 3 жылға кетеді ғой да. Сонда әйел адам толық денсаулығын қалпына келтіреді дейсіз ғой. Денсаулығын қалпына келтіреді. Иә, себебі ана сүтпен де темір, нәруыздардың барлығын ана балаға беріп атады ғой. Ол өзінен беріп атады ғой, кальцийді беріп атады. Сондықтан да көп әйелдер емшек емізіп жүргенде тістері кариес болып, тістерін жоғалтып атады. Осының барлығын қалпына келтіріп, дайындалып, екінші баланы туса, ол өте жақсы болады. Кешіріңіз, Бибігүл қызы, тағы бір көрерменіміз бар екен. Сәлеметсіз бе, сіз тікелей эфирдесіз. Алло, сәлеметсіз бе. Сәлеметсіз бе. Мынадай сұрағым бар еді. Егер әйел кесерев әткілігімен босанса, содан кейін негізі 3 жыл өту керек деп дәрігерлер айтып жатады ғой, келесі баланы босану үшін. Бірақ 1,5 жылдың көлемінде әйел қайтадан жүкті болып қалса, бұл қаншалықты әйелдің денсаулығы үшін, немесе баланың денсаулығы үшін қауіпті? Рахмет сұрағыңызға. Мен жаңа бірнеше рет айтып өттім, неге осы 2-3 жыл керек екенін. Ал егер де кесір тілігінен кейін, бұл білесіз да, жатыр кесіледі. Жатыр кесіледі. А жатыр жүктілік кезінде созылатын орган. Кіп-кішкентай 7-5 сантиметрлік жатыр жүктіліктің соңғы кезінде 40 сантиметрге дейін көтерілуде биіктігі. Енді ойлаңыз, жаңағы кесілген жер, ол жерде бұлшық ет жоқ. Ол жер енді қалпына келгенше дейсіз ғой. Қалпына әлі дұрыс келген жоқ. Ол жерде ол жердің созылу қабілеті төмен. Жаңағы жүктілік болып қалды, жатыр созылып атыр. Ол жердің жыртылып кетуі қаупі бар ғой. Әрине. Қаупі бар. Әсіресе бірнеше рет кесір тілігі болғанда ол жыртылу қаупі бар. Сондықтан кесір тілігінен кейін міндетті түрде контрацепцияның әдісін қолдану керек. Біз енді өзіміз жау емеспіз ғой. Әрине. Және болашақ ұрпағымызға да жау емеспіз. Сондықтан бұлардың барлығын ойланып істейтін заттар. Бұлардың бәрі қол жетімді. Қазір контрацепцияның неше түрлі әдістері бар, олардың барлығы да қол жетімді, қатты қымбатта емес. Бүкіл поликлиникаларда жағдайлары төмен отбасыларына ақысыз берілетін де бар. Сондықтан оның барлығын қолдану керек. Дәрігермен кеңесіп отыру керек дейсіз ғой. Міндетті түрде. Расында да. Енді мына қыздарымыз болашақ ана деп жатырмыз, расында да денсаулықтарын күту керек деп жатырмыз. Дені сау, сондай бір жақсы ұрпақты дүниеге әкелу үшін қыздар өз денсаулықтарын қалай күту керек? Көріп отырған көрермендеріміз осының бәрін тыңдап отыр ғой. Ақыл кеңес бере кетсеңіз. Қыз баланың денсаулығына қандай көңіл аудару керек? Біріншіден кешіріңіз, көрерменіміз бар екен. Сәлеметсіз бе, сіз тікелей эфирдесіз.
Сәлеметсіз бе, сізді көріп жатқанымызға қуаныштымыз. Жалпы гинеколог маманға қаншалықты жиі қаралып тұру керек, одан кейін эндокринолог моншаға бармаңыз деп айтты. Бұл гинекология жағынан қаншалықты бір әсері бола ма, соны түсіндіріп беріңізші. Аяқты қыздыруға бола ма тоңып келген кезде? Кейбір дәрігерлер қыздыруға болмайды деп жатады. Сонан қанығын білгім келеді. Рахмет. Рахмет сұрағыңызға. Жалпы репродуктивті жастағы әйелдер, репродуктивті жас деген 15-тен 49-ға дейінгі жас. Репродуктивті жас деп бөліп қойғаны, осы уақыт, осы кезде әйелдер көбіне көп бала көтеруге мүмкіндігі бар. Бейім, иә. Біздің министрліктің бұйрығы бойынша осы жастағы аналар жылына бір рет гинекологқа және жылына бір рет терапевтке көріну керек. Ол міндетті. Біз гинеколог ол қарағанда гинекологиялық аурулары бар ма, жоқ па? Сонымен қатар жыныстық жолмен берілетін аурулар бар ма, жоқ па? Соны тексереміз. Сонымен қатар, егерде шағымдары болса, тағы да басқа ультразвук, тағы да басқа қосымша зерттеулер жасаймыз. Ал терапевт болса, экстрагенеталдық аурулары бар ма, соны қарайды. Сол арқылы біз әрбір жылы өзімізге тіркелген репродуктивті аналар әйелдердің денсаулығын зерттеп, осы және де екінші біздің сұрағымыз, бұл сіз жүкті болыңыз келе ме, жоқ па деген сұрақ. Егер де ол иә дейтін болса, біз ол кісіні жүктілікке дайындаймыз. Жоқ дейтін болса, біз ол әйелді эффективті контрацепция әдісімен қамтамасыз етеміз. Бұның бәрі ақысыз, бұның барлығы тегін. И біз ондай әйелдер келгенде қуанамыз. Рас. Жақында маған бір келіншек келді, жас, мен 6 ай аяғым ауыр болмай жүр дейді. Енді қазір анализін алып қарасақ, гемоглобині 70. Вот қандай аяғы ауырлық болады 70 гемоглобинмен. Біз сол арада ол кісіні терапевтке, гематологқа көрсетіп, күндізгі стационарда гемоглобинін көтердік. Сол сияқты бұл мүмкіндіктердің барлығын қолдану керек. Ал егер де біз әрине білмейміз, сұрақ қойып отқан кісінің жасы қанша екен. Жалпы бір жылда бір рет профилактика үшін ешқандай шағым болмаса да гинекологқа көріну керек. Мамандарға үнемі көрініп тұру керек дейсің. Бибігүлер қызы, енді біздің жаңағы үзіліп қалған сұрағымыздар қарай жалғап жіберсеңіз, қыздарымыз қалай күтіну керек? Біріншіден әрине денсаулықты сақтау керек. Ашық-шашық жүрмей суыққа ұрынбау керек, е? Бұл бірінші. Екіншіден, ерте жыныстық қатынас. Ерте жыныстық қатынас ол өте қауіпті дейсі. Қауіпті. Себебі ерте жыныстық қатынас көбіне-көп жыныстық жолмен берілетін инфекциялармен де түрлі ауруларды әкеледі, е? Және қажетсіз жүктілік болып қалуы мүмкін, е? Ол абортпен бітуі мүмкін. Ал аборт деген жоспарланбаған дейсіз ғой. Иә. Жоспарланбаған жүктілік болса, абортпен бітетін болса, аборт ол әйелдің жалпы денсаулығына әсер ету жағынан, кері әсер ету жағынан ең бірінші тұрған фактор. Ол қабынуды да әкелуі мүмкін, е? Гормоналдық бұзылымдар да болуы мүмкін. Гормоналдық бұзылымдардың артынан миома, эндометриоз сияқты аурулар барлығы келе береді. Айта береді. Сондықтан жас кезіңнен өзіңнің денсаулығыңды сақтау керек. Кез келген қыз бала, кез келген әйел адам дейсіз ғой. Бибігүл ер қызы, жаңа сөзіңіздің басында да айтып кеттіңіз ғой, бедеулік деген. Қазіргі кезде осы жанұя болып, осындай бір қиын жағдайларға тап болып, бала көтере алмай жүрген бедеулік жағдайлары белең алып кетті ғой. Сол жөнінде айта кетіңізші, осы туралы не айтар едіңіз? Бедеулік біздің қоғамда өте үлкен проблема болып тұр. Егер де статистикаға жүгінетін болсақ, 17% отбасыларда осы бедеуліктің проблемасы болады екен. Ол өте үлкен процент.
Сондықтан, қазір бүгінгі күнді бедеулікке мемлекет тарапынан өте үлкен көңіл бөлініп отыр. Жылда бедеу отбасыларына квота бөлініп жатқан, бірнеше жылдан бер бөлініп жатыр. Сол квота бөлінген отбасылар ақысыз түрді эко программаларына өтіп жатты. Бірақ осы өткен жылдарға дейін ол квотаның саны 20-25 болатында. Бұл 200-ден артық квота біздің облысқа ғана беріліп отыр. Сондықтан бүгінгі күнді әлі міне жылдың жартысы өткен жоқ қой. Квотан сол 200-дің бір 100 шақты квотасы берілді. Қалған 100-ден артық квота әлі берілген жоқ. Сондықтан да осы сіздің телепередачаны пайдалана отырып, мен сондай проблемалары бар отбасыларына айтар едім, үйді отырып, өзіңнің проблемаңдағаны отыра бермей, маманға барып, гинекологқа, поликлиниканың гинекологына барып, осы проблеманы айтып, сонда зерттеулер өтіп, квота алу мүмкіндігін қарастыру керек. Ол мүмкін қазір. Негізі бибігілер қызы осындай бала көтер алмайды деп жатырмыз ғой, сондай отбасылар осындай екомен босанады ғой негізі. Негізі осындай балаларда ешқандай ауытқушылықтар болмай ма? Жоқ, бұл балалар кәдімгі балалар. Ешқандай ауытқушылық, ауытқушылық жоқ. Әрине, жүктілік кішкене қиындау болуы мүмкін, түсік болу қаупі, ерте босану қаупі бар әрине, бірақ көбі уақытында да босанып жатыр, өздері де босанып жатыр. Әрине, бұндай жүктіліктер көбіне кесірімен де бітуі мүмкін, бірақ қалай болған жағдайда да балалардың жағдайы басқа, өзі табиғи түрде пайда болған балалардың ешқандай айырмашылығы жоқ. Өз тәжірибеңізде кездестірдіңіз ба? Әрине, Ал енді бибігүлер қызы, көбінесе адамдарды мынандай сұрақтар мазалайды. Туыс адамдар отбасын құруға бола ма, болмай ма деген. Сол туралы не дейсіз? Негізі және себебін түсіндіре кетіңізші. Жалпы біздің қазақ халқы 7 атадан бері қыз алып, қыз бермейміз деген ғой. Ол халықтың үлкен даналығы болса керек. Қазір ғылыми түрде дәлелденген. Туыс адамдар, мысалы, туыс адамдарды бір-біріне ұқсайды ғой, түр әлпеті де ұқсайды. Сол сияқты туыс адамдардың гендері де ұқсайды бір-біріне. Ал бүкіл гендердің барлығы түп-түзі дұп-дұрыс болады деп айтуға болмайды. Кейде кейбір гендерде кішкене ауытқулар, кішкене бұзылымдар болады, бірақ екі жаңағы жүктілік болған кезде әкесі мен анасының гендер клеткалары қосылып, екеуінен де ген келеді ғой. Сонда сау ген ол басым болады, сол жаңағы баланың ауру болмауының себебі болады. Ал егер де бір-біріне жақын адамдар қосылатын болса, екі ауытқуы бар гендер қосылатын болса, ол сол ауытқу міндетті түрде балаға беріледі ғой. Сондықтан ол екі туыс адамдар қосылған кезде балалардың туа біткен кемістіктермен туының мүмкіндігі көбейеді. Сондықтан да оған тыйым салынған кезінен бастап, бұрынғы кезінен бастап. Түсінікті, бибігүлер қызы, рахмет. Енді осы бағдарламаны пайдаланып, халыққа өсіп келе жатқан қыздарымызға, аналарға қандай ақыл кеңес беріп кетер едіңіз? Жалпы әр нәрсені істегенде де ойланып, саналы істеу керек. Ақылдасып дейсіз ғой. Ақылдасып, ойланып, мамандармен кеңес алып істеу керек те. Сонда ол іс жақсы іс болады. Егер де отбасын жоспарлаймыз десеңіз, егер де дүниеге нәресте әкелем десеңіз, міндетті түрде барлық оңды солды, барды жоқты деген сияқты барлығын ойланып істеу керек. Міндетті түрде ақылдасып, кеңесіп дейсіз ғой. Өзіңнің денсаулық жағдайыңды анықтау керек, себебі біз қазір жүрміз бәрі жақсы сияқты деген болмайды, менің денім сау деп. Денсаулықтың белгісін іздеу керек, біздің анализдер тапсыру керек,
мамандарға көріну керек. Созылмалы ауру болса, оны міндетті түрде емдеу керек. Сонымен қатар, мен егерде денсаулығыңыздың үлкен ақау болатын болса, міндетті түрде жүкті болам деп, өзіңізді, өзіңіз сондай ойланып, жоқ, ондай жағдайда мамандарға, мамандардың айтқанына келісіп, жүкті болмау керек. Бізде өте көп жағдайда, мысалы, өте қатты науқас әйелдер мен дәрібір жүкті болам, өзімнің денсаулығымның бағасымен де жүкті болам деп, бала туам деп, сонда қиын жағдайларда болып жатқандар бар. Сондықтан барлығын ойланып істеу керек. Келісіліп, пішілген тон келте болмайды дейсіз ғой. Бибігүл Еріққызы, алтын уақытыңызды бөліп, студиямызға келіп, халыққа маңызды осындай денсаулық жайында берген ақпаратыңыз үшін біз сізге алғысымызды білдіреміз. Алдағы жұмыстарыңызға тек қана сәттілік тілейміз. Көп рахмет. Құрметті көрермендер, біздің бағдарламамыздың электронды нұсқасын www.qizilzhar.tv.kz сайтынан көретін боласыздар. Бүгін бізде қонақта болған бірінші қалалық емхананың акушер-гинекологы Көжекбаева Бибігүл Еріққызы болатын. Келесі кездескенше амандықта болыңыздар.